Ал таразда баласынан безінген безбүйрек ана іздестірілуде. 3 жастағы ұлын тірі жетім еткен анасы Шымкент Астана бағытына бет алған автобус жанармай бекетіне аялдағанда баласын сол жерде қалдырып өзі қашып кеткен. Оқиға Шу ауданында болған автобустың аялдағанын күткен келіншек ұлын тастап кете барған. Көлік жүргізушісі мен жолаушылар таңға дейін анасын іздеп әлек болыпты. Қазір баланы тәртіп сақшылары бейімде орталығына жеткізген. Тілінде мүксі бар бүлдіршін тек ана деген сөзді ұғады. Жас шамасы 3 жасар ұлтын өзбек деп ұйғарып отыр. Жақын туыстары табылғанша бала осында 3 айға тұрақтамақ. Кейін балалар үйіне өткізіледі. Дәрігерлер бірінші медициналық тексерістен дені сау, ешқандай денесінде артық ұрылған, соғылған жаңағы ондай зәбір көрсету нелері көрінбеген. Инфекция жоқ. Балалармен қарым-қатынасқа түсуі бірақ аздап жаңағы агрессивті, соған қарағанда ешқандай қарым-қатынас баламен жүргізілмеген.